дәрхандала жобасын көріп отырсыздар. Қазақстанның үрілі сақты қалалары мен ауылдарын шарылап жүргендегі мақсатымыз сіздерді еліміздің таңға жайып сұлулығымен таныстыру. Туған жерге деген махаббат біріктірген қаншама еңбек қор, мейірбан әрі ақ көңіл жандар тұратын елді мекендерге бастар жолдар байтақ жерімізді шиырлап жатыр. 25 жыл бойы қазақстандықтар елімізді дамыту үшін қызмет етіп өз үлестерін қосып келеді. Алып жатқан аумағына қарамастан сіз бен біз үшін әрі маңызды дархандаламыздың қалаларына бірге саяхаттауға шақырамыз. Ал бүгін түсірілім тобы Қызылорда облысының Қазалы ауданына келіп жетті. Қарақым Сахарасының жүрегі, тартылған Арал теңізінің түбінде Байқоңырға таяу жазира алқап орналасқан. Бұл жерде күніне 12-13 мезгіл үлестірілген тамақтандыру, таза ауада серуендеу, үш мезгіл жуыну, бөлме тазалығы, отбасы дәрігер және тағы басқа жағдайлар түрі қонақ жай туралы айтылған емес. Бұның барлығы сүт өнімдерін шығаратын Ырза асыл түлік екен. Қызылорда облысының Қазалы ауданында Әйтеке би кенті бар. Оның аумағындағы 35 гектар жерде 2005 жылы жұмысын шағын ферма ретінде 100-ге тарта айры қараны өсірумен бастаған кәсіпорын орналасқан. 5 жылдан кейін мал саны 500-ге жеткен. Ал 2013 жылы Қазагрофинанстың қолдауымен 1 миллиард 300 миллион теңгеге жаңа сиыр қора салып, Венгриядан 660 бас Голштинов фриз тұқымын сатып алған. Сондай-ақ 900 миллион теңгеге сүт өндіру цехын салған. Қазіргі уақытта асыл тұқымды ірі қара саны 1450 бас, оның ішінде сауын сиыры 1200 бас. Әр сиырдан майлылығы 4%-ға дейінгі 18-20 литр сүт сауады. Бұл жерде біздің негізгі мақсатымыз түсіндіру. Халықты таза азық-түлікпен қамтамасыз ету, сүтпен, етпен. Сиырларды әр 8 сағат сайын, яғни таңертең сағат 7-де, күндіз 3-те, кешке 11-де сауады. Іші кең сиыр қора желдеткіштермен жабдықталған, аумағы автоматты түрде жиналады. Азық мөлшерін зоотехник селекционер мұқият бақылайды. Себебі мал азығы сүттің сапасына, маңыздылығына тікелей әсер етеді. Бұл жерде барлығы бізге мал өсіретін кезде қарсы болған, бұл мал бұл жерге өспейді, бұл жерде ондай жағдай болмайды деп. Сол өзіміз жасадық осы жерде, осыра пустой жер болған осы, сол жаңадан ешкім ойлаған жоқ ондай жағы тазаханды сиырды ұстап күтіп бағу деген. Қазіргі таңда сол қолдан мына вентиляторды, сол барлығы кондиционерді өзіміз климат саздывать етеміз, ана судың температурасы плюс 15 градус. Ана парсунгмен бүркіп тұрады, ал вентилятор екі оборотты айналған кезде ана суды бүркіп малдың шыққан бөлінген ыссы ауаны сыртқа қуат. Сосын бұл жерде салқын ауаны жасап береді. Ферманың аумағында бұзау қора мен сиыр қора, сауын залы, өткізу пункті, салмақ өлшеу шөп қора мен әкімшілік ғимарат орналасқан. Ал өнімді өңдеумен Ырза сүт зауыты айналысады. Ырза сүт тауар фермасы республикалық индустрияландыру картасына енгізілген жобалардың бірі болып табылады. Өндірістік қуаттылығы тәулігіне 30 тонна. Жабдықты Голландия, Ирландия мен Германиядан әкелген. Мұнда пастерленген және ультрапастерленген сүт, айран, қаймақ, сүзбе, сары май мен құрт өндіреді. Дайын болған пастерленген сүтіміз ультрапастеризация аппаратымызға береміз. Бұл жерде біз сүтті бірден қабылдап, ультрапастеризация аппаратымыз 800 литрге дейін бір мезетте сүт қабылдай алады және оны 142 градуспен пісіреміз. 142 градуспен піскен сүтіміз бізде моментальный охлаждение болады, ол жерде 18 градусқа дейін қайта төмендетіледі температурасы. Одан кейін біз алып, упаковшы аппаратымыз осы аппаратқа береді. Өнімдердің 16 түрін Қазалы ауданынан басқа Байқоңыр қаласында, Арал және Қармақшы аудандарында сатып алуға болады. Сондай-ақ өнімдерге Маңғыстау, Атырау, Ақтөбе, Батыс Қазақстан облыстарында сұраныс көп. Қызылорда облысында соңғы уақытта балық шаруашылығы қайта дамып келеді. Бүгінде Арал және Қазалы аудандарындағы 8 кәсіпорын балық өңдеумен айналысады. Оның ішінде 3 кәсіпорын өнімдерін Еуропаға жеткізеді.
Қызылорда балық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы толық циклды өндіріспен, яғни балық аулаумен, өңдеумен және өнімді одан әрі өткізумен айналысады. Бұл зауыт тәулігіне 5 тонна халықаралық стандарттарға сәйкес жоғары сортты балық өнімдерін өңдейді. Көксерке балығы ғана өңделеді бұл зауытта. Көксерке балығы мына Арал теңізінен әкелінеді, таза әкелініп, осы жерден өңделіп, жуылып, мына жерде кесілуге береді. Бұл жерде кесілуге бергенде лабораториядан өзі негізгі лабораториямыз бар, сол жерден тексеріліп, содан кейін кесіліп, тазаланып, осы жерге беріледі. Мына көксерке балығының сапасы, құрамы барлығы тексеріліп, өңделеді. Көксерке балығында ешқандай қалдық қалмайды. Бет еті, жон еті, төсі, сүйектері парышқа салынып, ішкі нарыққа сатылады. Сыртқы нарыққа тек қана сүбесі ғана кетеді. Кәсіпорын 2000 жылы ашылып, 51 миллион теңге сомасында даму кәсіпкерлікті дамыту қорынан кепілдік алады. Бұл қаражатқа мұздатқыш жабдық алып, шетелге шығаратын өнім көлемін ұлғайтқан. Компанияда 60 шақты адам жұмыс істейді. Сұранысқа байланысты көксерке балығының құрамдары өзінің құрамын сақтау үшін, өзінің тазалығын бұзып кетпеу үшін өзі сұраныс иелерінің сұрануына байланысты 10%-тік, 20%-тік, 25%-тік мұз жапсырылады. Өйткені ұзақ уақыт сақталуға да келеді және өз құрамындағы барлық витаминдерін сақтайды. Қазал ауданында шамамен 76 мың адам, Әйтеке би кентінде 45 мың адам тұрады. Жеңістің 70 жылдығына арналған даңқ аллеясында ауданның әкімімен сұхбаттасып, көптеген мәліметке қанық болдық. Енді жалпы ауыл шаруашылығымен айналысады. Оның ішінде биылдың өзінде 16848 гектар жерге дәнді дақылдарды орналастырылды. Соның ішіндегі негізгі күріш кәсіпкерлік жалпы ауданды жақсы дамыт деп айтуға болады. Сол биылдың өзінде жалпы 4176 шағын субъектілер болса тіркелген, биылдың өзінде 266 жаңадан сол жеке кәсіпкерлер тіркелді. Ресми сандармен қатар бізді 1853 жылдан бастау алатын қаланың тарихы қызықтырды. Мәңгілік алаудың жанындағы соғысқа аттанған жергілікті тұрғындардың есімдері жазылған тақталардан аудан халқының шығынын көруге болады. Өткен ғасырдың басында салынған вокзал, дарбаза мен 1956 жылы шығарылған паровоз тұрған вокзал алаңы қаланың көрікті жерлері саналады. Сондай ақ осы өңірдің тумасы, белгілі қоғам қайраткері Қазақ кеңестік социалистік республикасының алғашқы комсомолы Ғани Мұратбаевтың құрметіне 1968 жылы ашылған мемориалдық музейге бардық. Музейде 8 зал бар. Оның қорындағы 6000-дай экспонаттың 1130-ы Ғани Мұратбаевтың өмірі мен қызметіне арналған. Оның ішінде жеке заттары да бар. Енді бұл жерде біздің құнды дүниелеріміздің бірі Ғани мен Бақытжан апамыз үйленген кезде сыйға келген кілем. Бұны Бақытжан апамыз 81-ші музей қайта ашылып кезде осы кілемді бізге сыйға берді. Содан бері біздің құнды дүниелеріміздің бірі. Ғани Мұратбаев өз заманына сай, уақыт толқынына ілесе білген асқақ ойлы адам болған. Оның қысқа әрі күрделі өмірі сол қиын кезеңнің символындай. Ол еліміздегі алғашқы комсомол ұйымын басқарып, сауатсыздықпен, аштықпен күресе жүріп, халыққа жақтасқан. Тарихта терең із қалдырған Ғани Мұратбаев 1925 жылы 23 жасында Мәскеуде қайтыс болған. Қазал ауданы ондаған жылдардан бері конфеттерімен мәлім. Оларға сұраныс көп болғандықтан бұрын конфет өндіретін зауытта жұмыс істеген кәсіпкер 2012 жылдан бастап өндіріс ашуды қолға алады. Байқоңыр әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы алған 15 миллион теңгені жабдық, шикізат, материалдар алуға жұмсаған. Бүгінгі күні мұнда 17 адам жұмыс істейді. Бастаған кезде 3 адамнан бастадық. Қазанға қантымызды, конфетімізді, суымызды құйып қайнатып, түрлі дәмдеуіштерді қосу арқылы қолмен жасап, қолмен қиып, қолмен дайындаған біз. Өтінім сұраныс өте мықты болғасын, біз көлемімізді көбейте бастадық. Конфеттерді орайтын бұл аппарат адам еңбегін жеңілдетуге арналған. Ал тағы бір аппарат конфеттерді кесіп белгілі қалыпқа келтіреді. Қазалы конфетінің ассортиментінде конфеттердің 4 түрі бар. Алдағы жоспар өнім түрлерін 10-ға жеткізу. Осындай тәтті үнде Дархандала бағдарламасы теңіз саумалы соққан ауданы менен қоштасады. Келесі аптада жүздескенше.